Любовь – это всего лишь мгновение. Кино басында бір жігітті уақытша тергеу орнынан шығарады. Оны досы күтіп алады. Екеуі көлікте кетіп бара жатқанда жолда ол бір қызды көріп қалып қайта соған көзі түсе береді. Сосын жұмысына барға келгенде оны барда төбелескені үшін жұмыстан шығарып жібереді. Ол жолда көріп қалған қыз ата-анасымен бірге басқа жақтан үйлеріне келген екен. Оған құрбысы келіп екеуі бір дәмханаға келеді. Ол жерге Хаялға ғашық бір жігіт те келеді. Бірақ Хаялдың онда көңілі жоқ екен. Құрбысы оған бір жігітпен танысқанын айтып, сол жігітке қоңырау шалады. Сөйтсе ол жігіт Рюзгардың досы екен. Ол таксист болып жұмыс жасайды екен. Сөйтіп ол өзінің орнына жүргізуші ретінде Рюзгарды жібереді де өзі қызбен кездесуге келеді. Рюзгар жолда өзінің бала кезінде әкесінің анасын ұрып, көзінше оны өлтірмекші болғанын есіне алады. Сосын жолда такси ұстап тұрған Хаялға тоқтайды. Екеуі көлікте отырмай жатып сөзге келіп қалады. Көлікте отырғаннан кейін де екеуі ортақ тіл табыса алмайды. Солай оны үйіне жеткізеді. Кешке Хаял мен құрбысы Едже бір кеште келеді. Ол жерге Рюзгар мен досы Фатих та келіпті. Олар бір-бірін көріп таң қалады. Хаял Еджеға олардың өтірікші екендерін айтқанда Рюзгар ашуланып кетеді. Хаялды ұнататын жігіт келіп қалып, солай ол Рюзгар екеуі төбелесіп қалады. Рюзгар өзінің олар секілді бай болмағасын, Хаялдың менсінбеушілігі бар екенін айтып, солай Хаял екеуі тағы сөзге келіспей қалады. Екеуі ұрсысып тұрып бірге бассейнға құлап түседі. Сосын Рюзгар ашуланып кетіп қалады. Оған біреу гонкаға қатысып, егер жеңсе мотоциклінің қарызын құтылу үшін ақша беретінін айтады. Рюзгар оған келісіп, солай барлығы жан-жаққа тарайды. Ақшаны алып, бардың қожайынынан мотоциклін алуға келгенде, ол оны қайтадан жұмысқа қабылдайды. Ол бармен болып жұмыс жасайды екен. Едже тағы да Фатихпен кездескенде, оны әлгі Оғуз деген жігіт суретке түсіріп алады. Түнде Едженің көзінше Фатихқа екі адам шабылып ұрып тастайды. Сол кезде Рюзгар келіп екеулерінің де сазайларын танытады. Оғуз Хаялмен сөйлесіп тұрғанда Рюзгар келіп екі адамды жіберген Оғуз екенін білетінін айтады. Хаял екеуін ажыратып, Оғуз өз жөнімен кетеді. Хаял болса Рюзгардың мотоциклына мініп құрбысына бармақшы болады. Құрбысына келіп Рюзгардың жарасын емдеп жатқанда екеуінің бір-біріне деген сезімі ашылып кеткендей болады. Сосын Рюзгар оны қайтадан үйіне әкеліп тастағанда Хаялдың әкесі шығып Рюзгарға дікіндеп, енді Хаялға жоламауын айтады. Тіпті анасы да Хаялдың онымен араласуына қарсы болады. Хаял Рюзгарға қоңырау шалып әкесі үшін кешірім сұрайды. Рюзгар оны таңғы асқа шақырып, екеуі таңертең бірге тамақтанып, ортақ тіл табысып, жұптар секілді бірге көңілді уақыт өткізеді. Сосын Рюзгар Измирда туылғанын, анасынан 10 жасында айырылғанын, әкесін де сол күннен бастап көрмей өз-өзімен өскенін айтады. Хаял болса универдің соңғы курсында екен. Әкесінің қалауымен адвокат болатынын айтады. Бірақ оның арманы әнші болу екен. Кешке қарай Хаялға құрбысы хабарласып, гонка болайын деп жатқанын, онда Рюзгардың да қатысатынын айтады. Хаял Рюзгарға қоңырау шалып қатыспауын сұрайды. Рюзгар оған көнбей, солай гонка басталып кетеді. Екеуі бір-бірінен қалыспай бірінші болып мәреге Рюзгар келеді. Сол жерде Хаялға бір қыз келіп, өзін Рюзгардың қызы екенін айтады. Хаял да қарап қалмай, екеуі келіспей қалады. Рюзгар екеуін ажыратқанда, Хаял барлығының көзінше енді гонкаға қатысса көккесін танытатынын айтады. Рюзгар оған келісіп, әлгі қыздың бұрынғысы екенін айтып түсіндіреді. Хаял оған сені үйіне келгенде алдынан анасы күтіп тұр екен. Ол оған Рюзгарға жоламауын, оның тені емес екенін айтады. Хаял онымен жүріп жүргенін айтқанда анасы бәрібір рұқсатын бермеймін дейді. Содан Хаял көңіл күйсіз жатқанда оған терезеден Рюзгар келеді. Хаялға сезімін білдіріп, кешке тағы келетінін айтып хат қалдырып
кетіпті. Солай келесі күні кешке екеуі кездесіп тағы бірге уақыт өткізіп жүреді. Хаялды әкесі Рюзгармен екенін біліп қалып, Рюзгармен сөйлесуге барады. Рюзгар оған өзінің сезімінің шынайы екенін, ол үшін барлығына дайын екенін айтады. Ал Хаялдың әкесі болса Рюзгардың өткен шағы жайлы барлығын білетінін, Хаялды шын ұнатса оның болашағын тартып алмауын сұрайды. Бала кезінде Рюзгардың әкесі сол ұрыстан кейін анасын атып өлтіріпті. Сол кезде тағы біреу келіп оны қорғамақшы болған екен. Рюзгар соны есіне алып кетіп бара жатқанда оны бір көлік қағып кетеді. Ал Хаялдың ата-анасы болса уақытша демалысқа баруға шешім қабылдайды. Солай Хаял мен Рюзгардың біраз уақыттан кейін сезімдері өшіп қалады деген оймен. Хаял оларға келіспей ешқайда бармаймын дейді. Рюзгарды болса жол апатынан кейін жедел жәрдем келіп алып кетеді. Хаял оны іздеп барға барып таба алмайды. Рюзгар өлім жағдайында болғанымен дәрігерлер оны аман алып қалыпты. Оған ауруханаға Фатих келгенде ол оған ауруханада екенін ешкімге айтпауын сұрайды. Сосын өзі Хаялға қоңырау шалып, оған ары қатынастарында барлығы біткенін айтады. Хаял болса оны жек көретінін айтып, солай ара қатынастары тоқтайды. Бірақ бір ай өтсе де Рюзгардың бар ойы Хаялда болады. Анасы өлгеннен кейін оған әкесі мен әлгі адам келіп, әкең полиция болғандықтан оны түрмеде өлтіріп тастайды деп, оған кінәні өз мойнына ал деп өтініпті. Ал әкесі қазіргі уақытта да ішімдік ішіп өмір сүріп жүр екен. Оған әлгі Митин деген келіп Рюзгардың оны іздеп жүргенін, егер әкесі тағы Рюзгарға қастандық жасаса, оны өз қолымен өлтіретінін айтады. Хаял құрбысымен отырғанда бір сыныптасын кездестіріп қалады. Ол жігіт те кезінде Хаялға ғашық болған екен. Бірақ Хаялдың бар ойы Рюзгарда болғандықтан сыныптасын жақтырмағандай түр танытады. Кейін оның басы ауырып үйіне барып демалуға кетеді. Сондағысы кезінде Рюзгар екеуі кездескен жерге келіп өткен шағын есіне алады. Кешке Рюзгарға жұмысына келіп, неге менімен дұрыс қоштаспай кетіп қалдың деп шу шығарады. Сосын басқа қызды көріп кетіп қалады. Рюзгар оның соңынан барып, оған лайық емес екенін, 10 жасында оның қырсығынан анасы өлгенін, енді әкесін тауып алғаннан кейін оны өлтіргісі келетінін айтып, Хаялды құшақтап алады. Сонда да Хаял одан бас тартпай оның қасында болады. Таңертең Рюзгар кешірім сұрап, хат қалдырып, тағы да кетіп қалыпты. Рюзгарға жұмысқа бір жазушы келіп, бастығына кітабын табыстап кетеді. Кітапта махаббат өмірде бір-ақ рет болатыны, ешқашан қайталанбайтыны жайлы жазылған екен. Рюзгар одан кейін ойланып қалып, Хаялға барып, тағы бір мүмкіндік беруін сұрайды. Хаял сол кезде есінен танып қалады. Дәрігер оның әкесіне оның алдындағыдай жағдайға ұшырағанын айтады. Әкесі ойлана келе екеуінің ара қатынастарына қарсы болмайды. Хаял кішкентай кезінде де ауырған екен, бірақ жазылып шығыпты. Қазір Хаял ауруханадан кеткісі келетінін айтады. Сосын ата-анасына көнбей Рюзгарға оны алып кетуін сұрайды. Екеуі теңіздің жағасына келіп тыныштықта отырады. Сосын Хаял үйіне келгенде анасы оған шетелге барып емдететінін айтады. Хаял ешқайда бармаймын дейді. Анасы қарсылық танытқанда Хаял менің өміріме араласуынды қойшы, өмірімде бір рет болсын таңдауды өзім жасағым келеді деп айғайлап тастайды. Хаял ракпен ауырады екен. Сондықтан қанша өмірі қалса да оны өз еркімен өткізгісі келеді. Сосын оны Рюзгар алып кетіп достарымен кездеседі. Фатих Эджиға үйленуге ұсыныс жасапты. Барлығы қуанып тұрғанда Рюзгар Хаялға сахнаға шығып ән айтуын сұрайды. Хаял Рюзгарға арнап ән айтады. Кейін Рюзгар оны емделуге көндірмекші болады. Бірақ ол сол отырған күйінде тұрмай қояды. Яғни қайтыс болады. Қандай өкінішті, жап-жас қыз еді.
Рюзгар көз жасын тыя алмай алай-дүлей болады. Кейін оны жерлеу рәсімі өтеді. Барлығы жылап онымен әзер қоштасады. Хаялдың сіңлісі оның Рюзгарға жазған хатын тауып алады. Сол кезде әкесі келіп, сіңлісіне сыйлыққа қарындаштар жинағын сыйлайды. Солай әкесі оның суретші болу арманын қолдайтынын айтады. Сосын сіңлісі Рюзгарға әлгі хатты береді. Ол хатты Хаял өлетінін біліп қалдырған екен. Ол басында Рюзгарға ғашық болудан қорыққанын, бірақ сонда да тағдыр оған қарай итермелей бергенін, оны көрген сайын ғашық болғанын, онымен бірге өзін жана толғандай болып сезілгенін, өмірінде бірінші рет өлуден қорықпағанын, аз да болса бірге уақыт өткізгендері үшін еш өкінбейтінін жазған екен. Кейін Рюзгарға бастығы барды Хаял деп өзгертіп толығымен соған табыстайды. Сосын ол Хаялдың өтініші бойынша әкесімен кездесіп, қалай қиын болса да оны өлтіруге бата алмай өткенін жібереді. Хаял хатының сонында ешқашан оны ұмытпайтынын жазыпты. Солай кино аяқталады. Каналымызды жоғалтып алмас үшін тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Келесі кино шолуымызға дейін қош сау болыңыздар.